Саламатсыздар ма? Бүгінгі тақырыбымыз қан түзу жүйесінде лимфа түйіндерін анықтау. Лимфа түйіндерін анықтау ол бетке пальпацияға жатады. Лимфа түйіндерін яғни жақтың астынан анықтаймыз. Құлақтың артынан анықтаймыз, құлақманынан. Одан кейін бұғана үстінен анықтаймыз. Осын бұғана астынан, қолтық астынан. Одан кейін бізден шаттан анықтаймыз. Бұл бізге қан түзу жүйесі ауруларындағы, яғни лимфа түйіндерін анықтау болып табылады. Қан түзу жүйесі ауруларында білесіздер қандай шағымдар болатынын, шаштың яғни түсуі, тырнақтың жұқаруы, терінің қабыршақтануы, көздің кілегей қабықтарының ақшылдануы. Сонымен қатар денелерде бөртпелердің пайда болуымен сипатталады. Жаңағы лимфа түйіндерінің